жалғастырамыз жамбыл облысындағы шөл шекара бөлімінде әскери борышын өтеп жүріп өз өзіне қол жұмсаған сарбаз бекбол мирашқа зорлық жасалған жоқ бүгін бас әскери прокуратура осылай деп мәлімдеді құзырлы орган өкілдерінің хабарлауынша тергеу барысында болған оқиғаның барлық нұсқалары соның ішінде жыныстық зорлық зомбылық мүмкіндігі тексерілген алайда бұл дерек расталмаған дейді атырау облысының 18 жастағы тумасы бекбол мираштың өлімі қоғамда үлкен резонанс туғызған еді бастапқыда оның туыстарына командирлер жүретін қызмен ұрсып қалған соң өз өзіне қол салды деп хабарлаған бірақ кейіннен сарбаздың өліміне билікті асыра пайдаланып өзін өзі өлтіруге дейін жеткізу бабы бойынша сол заставадағы әскери шенді күдікті танылды қылмыстық іс құжаттарына сәйкес ол бекбол мирашты және онымен бірге әскерге шақырылған басқа да мерзімді әскери қызметкерлерге психологиялық қысым көрсетіп қорлап жүйелі түрде соққыға жыққан қазір ол қамауда және із ерекше бақылауға алынған ал бұған дейін қамаудағы күдіктінің адвокаты сержан пірәлиев Марқум сарбаздың киімінен екі немесе одан да көп адамның днқ сы табылғанын бірақ оның ішінде өзі қорғап жатқан күдіктінің днқ сы болмағанын айтқан сөйтіп қатардағы жауынгерге қаруластары жыныстық сипаттағы әрекеттер жасаған болуы мүмкін деп мәлімдеген алайда бас әскери прокуратура бұл деректі жоққа шығарды және қорғаушы Сержан пірәлиевтің қылмыстық істің мән жайларын жариялау жөндегі әрекеттерінің заңдылығын өкілетті орган адвокаттардың тәртіптік комиссиясы қарайтынын жеткізді